Биыл Қызылорда облысындағы жеті ауылда спорт кешені салынды. Жыл соңына дейін тағы бесеуі пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Жаңа нысандардың құрылысы Қармақшы ауданында да қарқынды жүріп жатыр. Бұған дейін мектеп немесе мәдениет үйлерін жағалап келген Ақай, үшінші интернационал және жаңа жол ауылдарындағы спортшылардың мәселесі көп ұзамай шешімін табады. Үшінші интернационал ауылының жастары мәдениет үйінің бір бөлмесінде спортпен шұғылданып жүр. Арнайы ғимарат болмағандықтан күрес тәсілдерін аядай жерде үйренуге мәжбүр. Бізге осы жер тар болады, біз осы жерде жуынатын нететі, раздевалка, бізге сондай жалай ме осыны? Осы жерден шығып, осы ауылдың атын шығарып, чемпион болуға. Жуырда осы ауылдан жаңа спорт кешенінің құрылысы басталды. Келесі жылдың басында пайдалануға беру жоспарланып отыр. Жаңа ғимаратта күрестен бөлек бірнеше спорт үйірмесін ашуға мүмкіндік жасалады. Бір бөлік административный здание, екі этажды болады. Одан кейін спорт зал. Спорт залымыз енді ені 15-те, ұзындығы 24-те болады. В общем, екі этажды здание болады. Биылдыққа бөлінген ақшасы 200 миллион. Соны игеруіміз керек. Игергенімізде жоспарымыз бойынша екі этажын бөліп бітіріп спорт залын, үш жасын жабу. Биыл Қармақшы ауданында 4 спорт кешені бой көтерді. Оның бірі Жосалы кентінен ашылды. Сонымен қатар Ақай, Жаңа жол және үшінші интернационал ауылдарында да уақыт талабына сай спорттық нысандар құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Жалпы бір спорт кешенінің құрылыс жұмыстары енді 500 миллионға жуық қаражат қажет етті. Биылғы жылы осы спорт кешендердің арасында Ақай ауылдық округінің спорт кешенін нақты осы қазан айының ортасына жоспарлап отырып, салтанатты түрде ашып, халықтың игілігіне пайдалануға береміз деп. Қызылорда облысында биыл 7 спорт кешені пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 5-еуін іске қосу жоспарланып отыр. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24.